елде қоғамдық тамақтану орындарының 15 бес банк, банкротқа шыраған осы саладағы қауымдастық өкілдерінің айтуынша қазір 35 мыңнан аса тамақтану нысаны жабық жұмыс уақыты шектелген соң тамақтану орындары тағамды тек жеткізіп береді бизнес сауда айналымының жетпіс ын жоғалтқан вероника нұрпейісованың айтуынша өңірлерде кәсіпкерлердің әрқайсысында шамамен 8 миллион теңге қарыз бар банкке қайтарылмаған кредит 2 триллион теңгеден асады қарыздың 30 қоғамдық тамақтану нысаны иелерінің берешек қауымдастық өкілі кәсіпкерлердің 80% ғимаратты жалға алатынын атап өтті қазір салада 500 мыңдай адам жұмыссыз қалған